Сәлем, менің атым Джордан. Бұл Мега Тренд жобасы. Біз сіздер үшін танымал әлеуметтік желілерді қараймыз. Апта ішіндегі барлық трендке 10 минут ішінде шолу жасаймыз. Қызықты адамнан бастайық. Алексей Лодочниковтың 175 мың жазылушысы бар, және 5 миллион лайк жинаған. Қазақ тілін жақсы меңгерген үшін қолданушылар Алексейге «Жаны қазақ-орыс» деген лақап ат қойған. Блогер Павлодар облысында дүниеге келген. Негізі Павлодарда бәрі қазақ тілін білет, просто сөйлемейді ғой. Ол TikTok желісінде қазақша сөйлесуге үйренетін қысқа бейне роликтер түсіру арқылы танымал болды. Мә, сен қазақ тілін білесің ба не? Және өзі домбыраны жан тәнімен тамаша тартады. Ауылдан адам көшкенмен, адамнан ауыл көшпейді. Шоколадқа малынған құлпынай және заманауи қыздардың таңдауы туралы Вайн миллионға жуық қаралым жинады. Ал пікір қалдырушылар Алексейді апамен салыстырып әзілдеді. Ана уақыт өте келе клубника в шоколаде деген пайда болды. Оғдай деймін да, бұрында ана нан мен май жейтін бәрі. Алексей елорданың таңғаларлық ауарайына жеке вайн арнады. Мен мынау деген уже бес қонақ емес. Мынау уже құралай мен бес қонақ уже келіп шай ішіп жатыр, кететін түрі жоқ. Әлде кетер аяқ па мынау уже? Өзінің бейне жазбаларында Алексей әртүрлі образ жасауға тырысады. Бірақ маған бәрінен де мектеп оқушыларымен Жолдасбек Абдыхановтың тренд әніне билейтін Әлеке ұстаз ұнады. Биі 2 миллион қаралым жинады. Жүрегімнің есігін қағып тұрмын аш-аш, бір ауыз сөз айтайын ашуымды баспа. Айтпақшы, бұл әнге арналған би челленджі көптен бері әлемді шарлап жүр. Ең көңілді ырғақтар мен үздік музыкалық трендтер әлде бір Бразилияда немесе ақышта емес, олар қазақ сахнасында туған. Биле әлем. Бірі тіл үйреніп, музыкалық аспаптарда ойнап, соның арқасында атақты болса. Екіншісі фишка ойлап тауып, оны ұзақ уақыт пайдаланады. Мысалы, блогер Глеб тез жатталып, есінен шықпайтын әуендер қойып, күтпеген қоғамдық орындарда жатып алып тыңдайды. Мен ойымша, бұл блогердің 2 миллион жазылушысы осы мармелад әнінің қашан аяқталатынын білгісі келіп жазылған сияқты. Ал Бруно Харрисон деген экзотикалық аты бар вайнер. Оның 122 мыңнан астам жазылушысы бар. Және ол үнді әндері мен билеріне құмар. Тиктокер байқағыштығымен және әзілқойлығымен ерекшеленеді. Түнгі үште интровертті бейнелеу үшін сіз өзіңіз интроверт болуыңыз керек. Сондай-ақ, енді біз ересек адамның жұмысқа барар алдында не істеу керектігін білеміз. Шығыс музыкасының тыңдаушылары көңілді адамдар екен. Міне, неміс инстаграмынан жаңалық. Бір күні ең жақсы тау байкерін теледидарға тікелей эфирге шақырады. Тауларды бағындырған адам телестудиядағы баспалдақты игере алмай қалды. Енді радиостудияға барайық. Virgin Radio UK жүргізушілері телефоныңыздағы Siri ақылды көмекшісінің көмегімен жасауға болатын бір фокусты тексермекші болды. Siri Lumos деп айтсаңыз, фонарыңыз жанады. Қас көрейік. Lumos. Функция включена. Не, қалай екен саған Гарри Поттер? Әлеуметтік желілерде тағы қандай ғажайыптарды көруге болады. Trust In аккаунтындағы бір бейне 21 миллион қаралым жинады. Мұның бәрі жыл сайын Coachella алқабындағы әйгілі музыка және өнер фестивалі өтетін аймақта орналасқан дүкен болғандықтан. Дүкенге хип-хоптың ең жарқын өкілдерінің бірі алтын тісті американдық рэпер сақалды Post Malone достарына сусыныз деп кіреді. Сатушы таң қалады. Халық Post Malone қандай мейірімді және қарапайым адам деп мәз болып қалды.
Фестиваль барысында тағы бір шағын, бірақ өте әсерлі оқиға болды. Гитарист Блейд Хупер Пост Малонмен кездесуге дайындалып жатқаны және жолы болып, сахнаға шыққаны туралы бейне түсірді. Музыкант гитара тартты, миллиондаған адамдар алдында кумирімен сөйлесті. Пост Малон бұл жерде де өзін жақсы адам ретінде көрсетті. Енді міне гитарист кездесуден шабыттанып, ән жазды. Мұны бәріміз TikTok-тың арқасында білдік. TikTok. Американың хип-хоперлерімен таныс болмасаңыз, Қайрат Нұртасты танитын шығарсыз. Блогер Тамирис Әшімова видеосын Қайрош пен Тамирис деп атады. Видео Қайрат Нұртастың концертінде түсірілген. Оған аңыз адам жаңа туған аңызды сахнаға шақырды деп жазылған. TikTok-тағы Тамиристің жұлдызды сәті 2 миллион қаралым жинады. Біз Тамирис үшін өте қуаныштымыз. Айтпақшы, Тамиристің 241 мың жазылушысы бар. Ол көшедегі адамдар танып жүретін әйгілі тиктокер. Біз оның аккаунтын қарап, ең қызықты роликтерді таңдадық. Мысалы, Богдан және Құдайберген есімдеріне лингвистикалық талдау жасау. Да мне сейчас только дошло, смотрите. Богдан – русское имя. В натуре. И вот Құдайберген – это его казахское имя, перевод. Ашалеть. Тиктокер барлық жерден тиктокқа тақырып табады. Тамирис үшін курьерлер алтын кенш. Миллиондаған қаралымдар. Тогда мен тоже секрет, мен тоже не Тамирис. Понятно, все, давай, пока, родной. От души что принес? Самый молодой курьер, который у меня был. Мағанда кофеханадағы экстрасенстің ойыны қатты ұнады. Кажется, ее зовут Айдан. Привет. Я знаю, как тебя зовут. Да, угадаю. Ты Айдана. Да? Вайнерлердің өмірін қиындатыңыз. Ыдыстарға атыңызды жазбаңыз. Қонағымыз байланысқа шықты. Инстаграмда Аннау Қазақ деген атпен белгілік Диас Камериданов. Әйелі Айгеріммен бірге олар Қазақстан тарихы туралы табысты блогты жүргізеді. 160 мыңнан астам жазылушысы бар. Диас, сәлеметсіз бе? Инстаграмыңызда қазақ ғаламына ғашық қыламыз дейсіздер. Мұны қалай түсінуге болады? Біздің парақша орыс тілді қазақтарға арналған. Оларға қазақ мәдениетін, философиясын, дәстүрлерін, шын мәнін, практикалық және символизмдік жағына түсіндіру болып табылады. Парақшаңызды дамытуды қашан бастадыңыз? Біз Инстаграмды 2018 жылы 26-42-те бастадық. Қазақстан тарихы сияқты күрделі тақырыпты неліктен таңдадыңыз? Өйткені өзіміз мектеп кезінен тарихты жақсы көреміз, және тарих адамның санасын оятуды ұтымды құралдарын бірі болып саналады. Басқа жұмыстан бас тартып, әлеуметтік желілермен ғана кәсіби түрде айналысуға ден қоюға бола ма? Менің ойымша, бастапқы кезде блогты хобби ретінде жүргізуге болады, және сосын уақытымен блог қосымша ақша келіп тұрса, содан кейін ғана жұмысынды тастап, тек қана блогпен айналысуға болады. Рахмет, Диас. Жобаларыңызға сәттілік тілеймін. Бағдарламамызды аяқтайық. Әлемдегі ең танымал бейне – мысықтары бар бейне. Қысқасы, үйде жануарыңыз болса, оны міндетті түрде тренд видео түсіруге пайдаланыңыз. Бек Аленнің жалаңаш мысықпен түскен видеосында 2,5 миллион лайк бар. All you ladies pop your pussy like this. Shake your body, don't stop, don't miss. Сет Дэниелде одан аздау, бірақ оның мысығының мұрты бар. Do it now, дейді Соня Поливайының мысығы. Just do it, do it, do it. Бипхаус Рахат нүкте масақтық блогерде мысықпен видео түсіріпті. Оның 2 миллион жазылушысы бар. Жарайды. Мысығыңыз жоқ болса, кейуіңізді пайдалануға болады. Немесе, анаңызды. Бүгінге осы, келесі жексенбіде кездескенше. Еларна телеарнасын қараңыздар, және бізге әлеуметтік желілерде лайк қойыңыздар. Сау болыңыздар!